Сәлем, достар! Жұмажан каналына қош келдіңіздер, достар. Біз жалғастырамыз, кеттік. Мен папа, не, мен мындай ақша тауып алдым. Қаяқтан да ол? Ана магазиндерде жүр екен, сондай тауып алдым. Мә, күшті болды ғой. Бірақ қызым, оны өз алған жеріңге апарып қой. Жоқ, папа, мен папа деген жоқ болсын. Ту, папа, алайыншы. Жоқ, біреу ақшасын ұрлады деп сотқа берсеші. Жарайды. Кет, бар, апар. Орнына. Кет. Достар, ертең маған папамнан жұмысынан алып келеді бір нәрсе. Мен мына дүкеннен алдым ғой, дүкенге істеп қояйын. Подарок алып келеді ғой ертең папам. Енді жаңа жыл емес па, ертең жұма күні. Яқтан алдым ғой. Бір апай жұмыс істеп жатыр енді. Саламатсыз ба, апа, мен ұрлап кетіппін ақшаны, кешіріңіз. Қандай ақшаны? Қандай ол? Қайда, көрсетші. Міне. Сен қайдан алдың оны? А мен мана нандар тұр мана жақта тауып алдым. Сосын айтпадым сізге, кешіріңіз. Уәй. Атың кім, атың? Атым Інжу. Сен Інжу, сен ала бер ол ақшаны. Маған керек емес ол. Шын айтып тұрсыз ба? Иә, шын айтып тұрмын, ала бер. Маған керегі жоқ. Анда бір балдар сол жаққа ақшасын тастап кеткен ғой. Апай, бұл жақта Амина апай жұмыс істейтін еді ғой. Мына жақта енді мен жұмыс таптым, мына жаққа мен жұмыс істеймін. Құтты болсын жұмысыңыз. Ол қазір жоқ. Мынаны да ала бер әзірше. Ақша тапқың келсе, ана жақта бір ойыншықтар сататын жер бар, сол жаққа сатып көр, ақша табасың. Жарайды, рахмет сізге. Мен қазір жұмыс істейін. Мә, қанша көп ақша. Сәлеметсіңдер, сәлеметсіз бе, балақай? Сен неге мына жақта жұмыс істейсің? Сәлеметсіз бе, ағай? Мына жақта басқа бір ағай жұмыс істейтін еді ғой. Жоқ, мына жаққа мен көшіп келдім, енді ол ағай жұмыстан декретке шықты. Қандай ойыншық аласыз? Менің бүгін қызымның туған күні болатын еді. Соған бір ойыншық, қыздарский ойыншық алатын едім. Дым жоқ па не қыздарский? Ұлдарский бар. Неге қыздарский алмайсыздар? Аты кім? Қызыңыздың? Аты Алина. Сосын бір қызым бар. Оның Ол қызымның аты Алуа. Аты. Алуа мен Алина ма? Иә. Бір ойыншық. Мындай ойыншық бар, осындай игрушка. А, мындай ма? Осыны алайын онда. Мә. Рахмет. Кеттім. Ойбай, мынау не жабысып қалған? Не мынау жабысқақ? Дұрыстап қоймайсыңдар ма дүкендерінде? Қыздарский ойыншықтар қойып қоймайсыңдар ма? Не масқара мынау? Ой. Кетті. Достар, кеттік. Подарок, мен подарок алғым келеді. Подарокке барып көрейін. Адам толып атқан шығар ол жақта. Білем ғой, по-любому. Адам толып атыр. Дұрыстап тұрсаңдар. Апайлар, ағайлар, кішкене сақтаңыздар. Қазір болады уже. Қазір, қазір. Подарок па, подарок қазір берем. Бір-бірден тұрыңыздар. Міне жаққа тұрыңыздар, подарок алатындар. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Болды. Тұрыңыздар. Кім бір, кім үш, кім екі, төрт, кім. Солар тұрасыздар. Міне жаққа тұрыңыздар. Неге тұрмайсыз? Мына ойыншылар ойыншы тұрсын. Не адасып жатыр вообще, а? Сегізіншілер сегізінші тұрсын. Сенің подаркаң ба? Міне подарктарды баяғыда дайындап қояйын. Ой, мынау істелмейді екен. Тездетіп лайк басып, комментарий, подписчик жазып кетіңіздер, достар. Мен болайын деп қалдым міне. Мен уже деген болам. Қазір мына подарктарды боярып тастаймын. Мә, ала бер, кетші бар. Барлықтарыңыз кете беріңіздер. Мә, мә. Үкіме мындай шықты. Күшті екен. Сау болыңыздар, мен талай сүрем әлі. Мынау енді 10-сериясы.